Қайырлы күн, құрметті студенттер. Біздің бүгінгі семинарымыздың тақырыбы көркем шығарманың сюжеті мен композициясы. Ең алдымен біз сюжет пен композиция туралы түсінік беріп кетеміз. Біргелікте сосын композицияны көркем шығармаларда оқиғаларды жүйелеудегі рөліне тоқталамыз. Сосын композицияның сюжеттен тыс элементтері де бар. Осы төңіректе де біраз әңгіме қозғайтын боламыз. Бүгінгі тақырыбымыз біздің өте қызық тақырып, біргелікте ары қарай талдауға кірісейік. Демек, ең алдымен көркем шығарманың сюжетіне тоқталайық. Сонымен сюжет дегеніміз не? Әрине, өте орынды айтып отырсыздар, сюжет ол ең алдымен оқиға. Жалпы көркем шығарманың өзі мазмұнын ашып, мазмұнды пішінге айналдырудың, көшірудің негізгі түрі жолы, тәсілі. Бұл көркем шығарманың сюжеті екен. Адамдардың өзара бір-бірімен қарым-қатынасы, қайшылықтары, жек көру, жақсы көру, әр характердің, типтің өсу, жасалу тарихы барлық осы сюжетке келіп тіреледі екен. Өзара жалғасқан оқиғалардың бір тұтасы желісі. Мейлі ол өмірлік тартыс болсын, конфликт болсын, кейіпкерлердің қарым-қатынастарында қақтығыс болсын, жалпы осылардың барлығы да осы сюжеттің аясында шешімін тапып жатады. Демек, сюжет ол тартыс. Сюжет дегеніміз ол конфликт. Әртүрлі адамдардың іс-әрекетіндегі немесе ой сана түрлі көзқарасындағы қарама қайшылық. Біз жаңа сюжетке анықтама беріп кеттік, енді композицияға тоқталайық. Композиция дегеніміз не? Өте орынды айтып отырсыздар. Қосыламын сіздердің пікірлеріңізге. Композиция бұл көркем шығарманың құрылысы. Яғни сюжеттің өрбу кезеңдерін жүйеге түсіріп отырады. Оқиға қалай басталады? Оқиға қалай ары қарай дамиды, қалай шиеленсет, қалай шарықтау шегіне жетеді, және қалай шешімін табады. Сосын, керек десеңіз, композиция сюжеттен тыс өзара қимыл әрекет қозғалыстарды қиюластырып, белгілі бір арнаға салатын үлкен бір категория ұғым деуімізге болады екен. Сюжеттік дамудың кезең-кезеңдерін тәртіпке салып реттеп, қиюын қиыстырып, тұратын нәрсе бұл көркем шығарманың композициясы. Сіздердің айтып отырған анықтамаларыңызға мен толық қосыламын. Демек, шығармадағы барлық бөлшекті бір ғана арнаға, бір ғана бүтінге соны тұтастыру, бәрін бір нәрсеге негізгі идеяға алып келу, бағындыру, мұны бұл да көркем шығарманың композициясының еншісіне тиеді екен. Ал енді біз жаңа айтып қалдық, композициядан тыс, сюжеттен тыс, яғни элементтерде болады екен. Дұрыс байқадыңыздар, ол көркем шығарманың алдында кездесетін, және көркем шығарманың соңында кездесетін. Бірін біз пролог дейді екеміз, екіншісін эпилог дейді екеміз. Әрине, ол Совет Бұхановтың да, Мұхтар Әуезовтың де, басқа да ірі жазушылардың шығармаларында кездеседі. Демек, көркем шығармаға қарапайым тілмен айтқанда, кіріспенің бір түрі екене, шығармадағы негізгі сюжетке дейінгі оқиғаларды баяндап кететін кіріспе. Бұны біз пролог дейді екеміз. Немесе бас кейіпкердің бір өткен өмірінің бір қызықты сәтінен көрініс беріп кетеді. Себебі бізге түсініктеу болушыне сюжеттен тыс нәрсе композицияға орнымен орналасатын ары қарай бір жіпсіз жымдасып кететін дүниені біз пролог дейді екеміз. Ал енді эпилог ол бүкіл сол көркем шығармадағы негізгі оқиға сол желіні ары қарай аяқтап тұрады. Көркем шығарманы былайша айтқанда құрытудың, түйіндеудің бір түрі, бір тәсілі деуімізге болады. Өзекті оқиғалар біткеннен соң, сол басты қаһармандардың арғы хал күйінен де мәлімет беріп кетеді екен. Осы жағы бізге өте қызықты эпилогтың. Тартыс аяқталып, оқиғалар біткеннен кейін негізгі кейіпкердің хал күйінен хабарлар ететін бір сондай керемет сюжеттен тыс нәрсе. Дұрыс байқадыңыздар, енді ары қарай біз көркем шығарманы оқығанда ең алдымен іздеп отыратын боламыз, пролог бар ма екен, эпилог түйіндей ме екен деп. Жақсы, рахмет. Ал енді жазушының шеберлігі ол сол әдеби шығармадағы жалпы көркемдік қуаттылығы да, қандай маңызды, нені қай тұста айту керек, қай жағдайда, қандай оқиға ситуацияны, қайсысын бұрын, қайсысын кейінірек
баяндау керек. Бұның барлығы да сол көркем шығарманың композицияның қуаттылығына үлкен мәнінде екен. Композициялық тәсілдер олар алуан түрлі. Кейде бір екі нәрсені салыстыра суреттеу бар, немесе бір-біріне қарсы қойып суреттеу де жиі кездеседі. Оны шығарманы талдау барысында өзіміз әрқарай сол көркем шығармадан тауып отыратын боламыз. Яғни шығарманың композициялық құрылысын белгілеуде елеулі орын алатын тағы да бір ерекше оқиғаларға мен көңілдерімді аударғым келеді. Ол оқиға автордың немесе автордың басқа баяндаушының атынан айтылуы. Мен көркем шығарманы оқығанда да талдағанда да біз осы нәрсеге көңіл аударып отыруымыз керек. Кей тұстарда болған жағдайларда шығармадағы кейіпкердің көзімен көргендер қалпында алынады. Соның ұғым түсінігі де сол арқылы да беріліп отырады. Осы нәрселерде көркем шығарманы талдауда біз осы нәрселерге де мұқият болуымыз керек. Енді үзін суытпай осы көркем шығарманың сюжеті композициялы туралы ойымызды біз кестеге толтырып отырсақ, әдеттегідей. Демек, Т кестесін торлы талқылауымызды толтырамыз. Бұл жолы біз әрине неге анықтама береміз? Композицияға және сюжетке. Осы айтылған дүниелерімізді енді қағазға түсіруге әрекет жасайық. Және композициядан тыс элементтерге, композицияның сюжеттен тыс элементтерге де тоқталып кетеміз. Оны жаңа ғана біз оларға анықтама беріп кеттік. Ал енді осы өздеріңіздің көркем шығармада оқып, бүгінге дейін талдап жүрген шығармаларыңыздан нақты дәлелдер келтіре отырып, осы екі үлкен философиялық ұғымға түсініктеме беріп кетейік. Енді біз кішкене бір-бірімізді сергітіп алайық, миға шабуыл жасайық. Мен сіздерге мынадай сұрақтарды ұсынып отырмын. Ең алдымен осы композициялық бүтіндік, тұтастық дегеніміз не екеніне тоқталамыз. Дұрыс айтасыздар. Сосын композиция мен сюжеттің айырмашылығын атайық. Сюжет дегеніміз не, композиция дегеніміз не. Композициялық құрылымның түрлеріне тоқталайық. Композицияның жаңағы сюжеттен тыс бөлігіне тоқталайық. Пролог дегеніміз не, эпилог дегеніміз не, және экспозиция дегеніміз не. Міне осы сұрақтар арқылы біз кішкене ары қарай санамызды сараптал парасатты түрде ары қарай осы сұрақтарға жауап бере отырып кішкене қозғалысқа түсірейік. Рахмет жауаптарыңызға. Енді, құрметті студенттер, өздеріңіз білесіздер, біз осы семинар барысында Блум таксономиясы әдісін пайдалансақ. Мен бұны дәріс кезінде түсіндіріп өткенмін, өздеріңіз жақсы да білесіздер. Сонымен бірге біз тапсырма ретінде Бейімбет Майлиннің шұғаның белгісі шығармасын бердік. Міне осы шұғаның белгісі шығармасын осы Блум таксономиясына салайық. Ең алдымен біз қарапайым түрінен бастаймыз, білу. Яғни, бұнда нені білуіміз керек? Бұл шұғаның белгісі қандай шығарма екен. Ары қарай түсіну шығармада осы Шұға мен Әбдірахманның қосыла алмау себебін біз ары қарай түсіндіріп кетуіміз керек. Не себеп болды екеуінің қосыла алмауына? Қолдану. Бұл жерде біз концептуалдық кестені қолданамыз, ұмтылтырамыз. Сосын ары қарай талдау. Талдауда шұғаның аурудан айықпауының себебін іздеп табайық. Жинақтау. Шұғаның образын біз Міржақып Дулатұлының «Бақытсыз Жамал» романындағы Жамал бейнесімен салыстыра кетсек, сөйтіп ары қарай синтездесек. Сосын бағалау. Жазушы осы шығармасында қандай бір әлеуметтік мәселелерге нелерді көтерді, неге келіп тірелді, неге бұл шығарма ары қарай осындай үлкен трагедиялық халде аяқталды. Өз бағамызды беруіміз керек. Демек, шұғаның белгісін Блум таксономиясы бойынша біз талдауға салуымыз керек. Енді осы Блум таксономиясы арқылы біз оны талдап, жинақтап, синтездеп бағалай отырып, енді өзіміздің өткен тақырыбымыз бойынша осы шұғаның белгісі шығармасын композициялық құрылысына қарай талдайық. Ең алдымен білесіздер, сюжеттің кезең-кезеңдеріне композициялық құрылымға қарай. Демек, бірінші біз неден бастайды екеміз? Шығарманың басталуын. Неден басталынады шығарма? Толтырамыз кестенің ішін. Ары қарай шығарманың байланысын. Бұл біздің екінші кезеңіміз. Үшінші кезең шығарманың дамуы.
қай сәттен, қандай оқиға, қандай детальдан, қандай штрихтан арғарай дамиды, сосын шығарманың шиеленісуі және шығарманың аяқталуы. Кейде фабуланы да жазуға болады. Жалпы шығарманың аяқталуы мен біз осы қандай шешімге жасушы келді. Осы композициялық құрылысына қарай осы шығарманы талдайық. Енді біз шуғаның белгісі шығармасын, нәрене біз мектеп бағдарламасынан да жақсы білеміз. Алдын ала бір апта бұрын сіздерге берілді ол шығарма. Сондықтан осы Майлиннің шуғаның белгісі шығармасында 19-шы ғасырдың аяғы мен 20-шы ғасырдың басындағы қазақ қоғамының саяси әлеуметтік сол кезеңдегі үлкен бір этникалық қандай проблемаларын осыдан көре аламыз. Міне осындай бір үлкен сөздеріңізге бір проблемалық сұрақты мен тудырып отырмын. Осы сұраққа жауап беру үшін біз алдарыңыздағы кестені толтыруымыз керек. Кім не байқады? Осы үлкен шығарманы талдау барысында біз енді түйіндейік. Сол кезеңдегі қоғаммен 19-шы ғасырдың аяғы, 20-шы ғасырдың басында қазақ қоғамындағы үлкен болып жатқан саяси, әлеуметтік, этникалық қай жағынан болсын, міне осы үлкен проблемаларды таба білейік. Жақсы, кестені толтырамыз. Рахмет, сіздер өз пікірлеріңізді айтып, көрсетіп жазып жатырсыздар. Демек, біз бірге енді осы қорытындылайық, бірге толтырайық, өз ойларымызды арғарай түйіндейік біргелікте. Демек, ең алдымен бұл жерде біздің байқаған нәрсеміз мемлекеттік билік басқару жүйесінің күйреуі екені. Сосын әлеуметтік теңсіздік, яғни күштілердің әлсіздерге ашық зорлық жасауы. Міне осы кезеңдегі ең қазақ қоғамындағы белең алған нәрсе. Ары қарай, адамгершілік қасиеттің, моральдық, діни құндылықтардың, мұсылманшылықтың осы белгісінің құлдырауы, тым таязға, тым төменге түсуі. Сосын адам құқының аяққа басылуы, тапталуы, адамға ешқандай құрметтің жоқтығын байқайды. Дұрыс айтасыздар, әйел теңдігі, шаруашылық саланың да құлдырауы, сосын денсаулық сақтау, емдеу ісінің өте жоқтығы, әлсіздігі тіптен жоқтығы, және мынау әділет саласының органдарының дейміз ба, сот құқықтық жүйенің жойылуы. Міне біз сол кезеңдегі шұғаның белгісі шығармасы арқылы қазақ қоғамындағы проблемалық жағдайларға біргелікте тоқталдық. Рахмет, пікірлеріңіз, көрген, байқаған, түйіндеген осы ойларыңыз өте орынды. Біз біргелікте осы кестемізді толтырдық. Енді ары қарай инсерт картасына кезек берейік. Біз бүгін көркем шығарманың сюжеті, композициясы туралы осы тақырыпты қаузай отырып, шығармаларды талдай отырып, біз не білдік, нені үйрендік, тағы да нені үйренгіміз келеді. Осы картаны ары-арай толтырып, маған тапсырасыздар. Рахмет, құрметті студенттер, бүгін өте жақсы белсенді қатыстыңыздар. Әрине, бүгінгі біздің нақты бір шығарма төңірегінде талдау жүргіздік. Ол Бейімбет Майлиннің шуғаның белгісі шығармасы бойынша. Жақсы, рахмет, сау болыңыздар.